кеш достар, сіздерме Ревенюз. Эфирде мен Анара Батырхан. Өздеріңізбен қайта қауышқаныма қуаныштымын. Енді күнделікті сағат 17:30-да шоу-бизнес жаңалықтарын жеткізетін боламыз. Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз. Нағыз сахна королі 91 мен Ирина Қайратовнаның жангерлері жанжалдасып қалды ма? Негізінде олар қатты шулаған кезде кәдімгідей құлақ зыңылдап, ештеңе естімейтіндей қылып. Икалықтар қарсыластарына қандай тосын сый жасады? Бізден жасырып та көрсеткен сюрприздар да бар. 91 тобының экс-мүшесі AZ істі болды. Аспанда жұлдыздар көп қой, бірақ бұлттың арасынан көрінбей. Шоу-бизде жұлдыздар көп қой. Рэпер қай қылмысы үшін сотталып кете жаздады. 91 vs Ирина Қайратовна. Қазақстанның ең үздік бойз-бендтері жойқын батылға түсті. Төрт кезеңнен тұратын сайыста нағыз сахна королі статуэткасын кім еншіледі? Сайыс барысында екі топ жангерлері арасында жанжал туындады ма? Әріптесім Айдана Шалқар айтып берсін. Бапшавама, біз бүгін көптен күткен батылдың куәгері болуға келдік. Дәл қазір мұна алаңда Қазақстанның ең үздік бойзбендтері нағыз сахна король атағы үшін таласқа түспек. Жеңіс 91 жігіттерге бұйыра ма, әлде Ирина Қайратовна озып шыға ма? Дәл қазір бірге білетін боламыз. Кімді қолдап келдіңіз? 91 десең. Саған қалай айталам, айтпай қалай жай табам. Сол алғашқы жалынды жағайықшы қайтадан. Ика, ика. Кеттік бәрін таста. Енді екі жақты да жасты нем, екі жақты да достарым, бірақ біреу таңда көріп қыдырыс ба? Кішкене 91 деп тұрмо? Әрине 91. Иглзмын ғой мен. Иглзмын. Вайн түсіргем 7-ші кәсі, 8-ші кәсі. Е, 91 деп боқтап. Бірақ одан кейін 91 жақсы көріп кеттім, қай өкінемейді вайн түсіргеніне. Ирина Қайрат қызын. Ну, себебі мен 91 жігіттермен таныс емеспін, бірақ Зактың панчтарына тәнтімін. Лық толған арена бір-біріне қарама-қарсы орналасқан көк және қызыл сахна. Жігіттер кавер, түре тартыс, шайқас, уайлдкард деп аталатын кезеңдер бойынша жарысты. Шоудың қыза түскені сонша залдағы көрермен қай топқа жақтасарын білмей әлек болды. Жігіттер төрт кезеңді артқа тастап, жанкерлердің таңдауына құлақ тұрды. Жеңімпаз дыбыс деңгейін өлшейтін құралдың көмегімен анықталды. Нәтижесінде Иглздың туласы зайғайы мен қолдауы қарсыластарын асып түсіп, 91-ліктер нағыз сахна королі мүсіншесіне қол жеткізді. Бізді қолдап келген адамдарға, Иглзға көп-көп рахмет, үлкен алғыс. Негізінде олар қатты шулаған кезде кәдімгідей құлақ зыңылдап, ештеңе естімейтіндей қылып, мына жерде өте бас айналды. Иә, өте үлкен шу болды. Ика өте қатты таңғалдырды, шынымен де бізге бізден жасырып та көрсеткен сюрприздар да бар. Біз оны тек қана сахнада көрдік. Жеңімпаздарға кавер кезеңі қиынға соққан. Айта кетейік, олар студияның Джулияның орындаған болатын. Кавер, кавер. Айтай ма, Джулия қиын. Міне, басындағы текстерін жазып, сахнаның ең басында тұрып, уайымдап, бір сөзін ұмытып қалмайыншы деп, өткені негізі орысша текстер маған қиын жатталады. Жалпы 91-дің бұл орыс тілінде 91 ретінде, топ ретінде бірінші рет өнер көрсетуі, сондықтан өте қызық тәжірибе болды. Негізі бұл жерде акцентпен тағы бөлек бір жұмыс болды өзімізде. Қаншама рет адамдардан сұрап, қалай дұрыс айтып отырмын ба, дұрыс па осылай айтама осы сөз деп. Сондықтан иә, орысша айтқан жеңілеміз екен. Бұл батылда бойзбендтер ғана емес, иглздар мен икалық тыңдарман да бір-бірінен асып түсу үшін барын салды. Біз басынан ақ айтқанбыз, бұның бәрі товарищеский матч сияқты өтетін нәрсе деп. Сондықтан ешқандай өзара біздің тыңдармандар мен олардың тыңдармандарында ешқандай кикілжің болған жоқ деп ойлаймын.
Wildcard кезеңінде құпия музыкант Ерболат Беделхан мен Қайрат Нұртас болды. Қос пойыз бенд арнайы қонақтарымен бірлесіп фит орындады. Жалпы қайтадан әне Ерболат аға сондай жылу сезім береді. Сахнадан ең біз соңғы нүкте қылып таратқымыз келген ол осындай достық, махаббат. Бүгін жігіттер төрт кезең бойынша жарысты. Екі топта бір-бірінен асып түсу үшін барын салып тырысып бақты. Бірақ жеңіс тұғыры тек біреуге ғана тиесілі. Нәтижесінде нағыз сахна королі атағы 91-ға берді. 91 тобы нағыз сахна королі атағын еншілеп жатқан тұста бойз бендтің экс-мүшесі Эйзи сот залында заң алдында жауап беріп жатқан еді. Рэпер белгісіз біреумен жанжалдасып оны соққыға жыққан. Жәбірленуші Азамат Зинкаевтың үстінен арыз түсірген. Аспанда жұлдыздар көп қой, бірақ бұлттың арасынан көрінбей, шоу-бизде жұлдыздар көп қой. Оқиға осы жылдың тамыз айында болған. Эйзи әлдегімен ерегесіп жанжал барысында жұдырық жұмсаған. Жапа шеккен жан Азаматтың үстінен арыз түсірген. Нәтижесінде рэпер сот алдында өз кінәсін мойындады. Эйзидің ісі Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 73-1 бабының бірінші бөлігі бойынша денсаулықтың қысқа мерзімді бұзылуына немесе жалпы еңбекке қабілеттілігінің жоғалуына әкеп соққан денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіру бойынша қаралған. Бұл бап оған айыппұл салуға немесе қамауға алу негіз болар еді. Алайда жәбірленуші Азамат Зинкаевты кешірген. Қос тарап өзара келісімге келгендіктен іс жабылды. Атақты медиа футболшы Әлішер Келгенбай белгілі блогер ұлдана Жиенқұлмен шаңырақ көтерді. Өткен уикендте Алматының қақ төрінде дүркіретті той жасады. Шара ерекше форматта өтті. Қалыңдық пен кеу жігіт Барселона мен Реал Мадрид формасында Эль Классика кездесуі болды. Тойда әріптесім Сымбат Сағандықта болып қайтты. Құдай ау, қайда сол жылдар? Махаббат, қызық, мол жылдар. Біз бүгін жұрт талқысында жүрген жұптың үлкен тойындамыз. Бес ай көлемінде қыз жігіт боп жүрдіңіздер. Бәріне қызық қой енді, қалай таныстыңыздар? Мен интернеттен жаңа өзіме парфюм заказ бергем, дос балаларыма, інілеріме. Ол кезде ұлдана Стамбулда тұрады, сөйтіп, арада бір-екі апта сөйлесіп жүріп, өзі келіп маған парфюмді берген бойдан танысып, араласып, сырласып, сөйтіп танысып кетті. Той ерекше форматта өтті. Қалыңдық Реал Мадрид, ал күйеу жігіт Барселона формасында болды. Әлшердің өзі бұл Эль Классико кездесу және фанаттарды достыққа шақыру деді. Ұлдана да жарының ойын бірден құптады. Қай қасиетіңмен оны қараталдың? Сұлулық жүректе дейді ғой. Бірінші жүрегіме ғашық болған шығар. Ұлданаға арықтау жолында көмектестің, е? Ұлданамен танысқан кезде ол 90 килограмм болған. Бірақ та мен оның жанына ғашық болдым. Түсіндім, бұл вес, яғни мен тренер болғаннан кейін білемін, бұл уақытша нәрсе. Тек қана уақыттың еншісінде. Сол себепті қазір міне қарасаңыз, талшықтай сызылып тұр. Бұл еще бастамасы, әлі 90-90-ға жетеміз алла қаласа. Инстаграмыңда пікірлерді оқитын шығарсың, бұл өз емес, операция жасатқан, Турцияда липосакция деген кең дамыған, жақсы дамыған деп жатыр. Бірдеңе деші сол хейтерлерге. Енді кімнің аузына қақпақ боламыз, адамдар айта береді. Ешкімнен ешқандай пікір естігің келмесе, ешқашан ештеңе істеме дейді ғой. Сондықтан да мен ол пікірлермен күреспеймін де. Тойға талай танымалдар келді, олардың арасында белгілі блогерлер жанұясы да бар. Нұрбек, мен олардың жұбекендерін жұрттан бұрын білдім дейді. Бір жыл арасында таныспыз, я, жақсы араласып, сөйлесіп, тренировкаларға бірге барып. Тойға не алып келдіңіздер? Тойға ма? Ақша ғой, стандартны. Конверттің ішіне бүйтіп бір үңілсек бола ма? Вау, бұл жерде енді санамай қояйық, ақшалай. Нормально. Нормально. Міне танымалдардың басын қосқан үлкен тойда аяқталды. Енді екеуге тек жақсылық тілейміз. Әлішер, Ұлдана, бақытты болыңдар. Міржақып, Оян Қазақ лентасының режиссері Мұрат Ешжанның өмірінде де кішігірім той. Картин айналымдағы бір аптада 107 миллион теңгеден аса пайда тапқан. Бір қызығы, Мұрат Мырза терезесі ашылмайтын ескі көлік тізгіндеген. Бұны байқаған бизнесмендер Ешжан тегіне су жаңа авто тарту етті. Мен өзімді негізі көлігімді көрсетпеуге тырысып жүрдім. Негізі көлігім мынау не? Жүк салғышын ішінен еңбектеп ашатын автоның орнына кәсіпкерлер жаңа темір тұлпар сыйлады. Мұрат Мырзаның мұндайды күтпегенін эмоциясынан да байқауға болады. Мұрат Ешжанға қазақтың елінің жанашыры деп бір апта көлікті іздейік дегенбіз.
Міржақып, Оян Қазақ фильмі прокатта топ жарса, қазақстандық мультфильм әлемдік кинофестивальдерде үздік шықты. Күні кеше тұсау кесілген шырақ анимациялық туындысы 80-нен астам халықаралық бәйгеде бақ сынады. Идея авторы танымал продюсер Бексұлтан Қазбек. Мақсатымыз қазақ анимациясының деңгейін көтеру, дейді жоба авторлары. Қысқа метражды шырақ мультфильмі 2 жыл бойы әзірленген. Анимациялық туынды АҚШ, Қытай, Корея, Италия кинофестивальдерінің шорт тізіміне кірсе, Албаниядағы Тирана International Film фестивальде Audience Choice Award Kids 10 жүлдесіне ие болды. Туынды бүгінде YouTube видео хостингінде жүктелген. Ал енді сыйлықтарға кезек берейік. Сергей Ибрагимовтың сахнада жүргеніне 10 жыл. Әнші бұл мерекесін тыңдарманымен бірге атап өтпек. Әріптестерінің қатысуымен жеке концерт жасайды. Ревенюс дәл осы концертке 2 билет ойнатады. Қазан күні Республика сарайында өтетін концертке бару үшін мен қазір қоятын сауылға дұрыс жауап беру жеткілікті. Сонымен сұрақ. Актер Ақжол Пірімбет 91 тобына қарсы қандай әрекет жасады? Бағдарлама барысында дұрыс жауап айтылған болатын десе де дәл қазір қайта тыңдап көрейік. Вайн сүргем 7-ші қасы, 7-ші қасы. 91 деп боқтап. Инстаграмдағы біздің ресми Ревенюс парақшамыздағы менің постының астына дұрыс жауапты жазып, белсенділік танытқан көрермен жеңімпаз атанады. Ендеше сәттілік. Ал мен сіздермен қоштасам, келесі жүздескенше ағайын, сау болыңыздар.